бәрімізді өмір иіріміне түсіп, шыр көбелек айналып жүрміз. Қайғы мен қасірет қуаныш пен шаттыққа ауысады. Қырсық шалғанда да оның арты бақытқа айналады. Кейде тығырыққа тіреліп, шығатын жол жоқтай болып көрінеді. Алайда адам баласы үмітін үзбейді. Бірақ күткендей болмайды. Мұндайда кімді кінәлайсың? Тағдырыңды, өзіңді, әлде қасыңдағыларды ма? Мүмкін өмірдің шыр айналдырған иірімі сынақ шығар. Сол сынақтан, өмірдің шыр айналдырған иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Жайшылық па? Қалым қалай қызым? Мен жай. Сол, сенен қалдарыңды білейінші деп кіріп шығайын деген ғой. Әжең бас ауырып жатып қалды да, қысымы көтеріліп тұр. Сол қысым деген бәле болды әбден. Біз Ерлан екеуміз қанша айттық дәрігерге көрсетейік деп. Әжем болса, қартайған шағында дәрігер аралап жүрем бе деп келіспей қойды. Ой, қызыма білесің ғой әжеңді, дәрігерлерді ұнатпайтынын. Иә. Мен қазір әжеммен бірге тұрамын. Негізі менің Ерлан деген жігітім бар. Біз бір жылдан бері кездесіп жүрміз. Қазір университеттің соңғы курсындамыз. Ерланның ата-анасы шетелге көшіп кеткен, біраз болды. Енді олар ұлдарын күтіп жүр. Ал Ерлан болса, Еуропаға кетем деп нақты жауабын айтқан жоқ. Ал мен болсам, шетелге көшкім келмейді. Сондықтан да болар, біз үйлену туралы сөз қозғаған емеспіз. Анамдарға ұнамайды әрине. Олар той жайын сұрай бергесін, мен әжемнің қасына көшіп келдім. Ерлан қалай? Не деп жатыр ол? Ерлан? Ерлан жақсы. Оны университетте мақтайды әрқашан. Жұмыста да. Оның не ойлаған ойы бар? Екеуің қашан өсіп жүрмексіңдер? Оның өзінің үйінде ұят дегенді білем екен? Оған әрине ыңғайлы. Дайын төсек, дайын тамақ, киімі таза. Анашым, сен тағы бастадың ба? Бастамай қайтейін. О заманда бұ заман. Қазақтың жігіті қыздың үйіне кіріп алушы ма еді? Не ойлаған ойларың бар өздеріңнің? Тіпті күшік күйеу деп тайтуға да болмайды. Екеуің әлі бірге қосылған жоқсың. Әй, айналайын, ел жұртқа мен ертең қай бетіммен қараймын? Онда естіртпе ел жұртқа. Оларға өзің айтпасаң, олар қайдан біледі? Әркім білу керек пе, кім қайда тұрып жатыр деп? Анда-санда бір көретін туған-туыстар. Бізде не шаруасы бар? Одан да өз балалары тәрбиелей болсын олар. Үйге кірген бойда аяқ киімнен бірден түсіндім. Басталды деген осы. Камиланың анасы мені бір көргеннен ұнатпай қойған. Мені көрсе ол тиісіп сөйлеп, түрткілей бастайды. Ал біз Камила екеуміз әлі үйленген де жоқпыз ғой. Сонда әрі қарай не болмақ? Еуропай, амансыз ба? Қалдарыңыз қалай? Көптен бері келмедіңіз біз неге? Амандық, Ерлан. Сол осы маңда жүргеннен кейін болашақ күйеу баламның қал жағдайын біліп кетейін деп кіріп шыққаным ғой. Өзің ойында не бар екен? Ерлан, қарның ашты ма? Шаршадың ба? Кел отыр дастарханға. Тамақ ішуге зауқым жоқпай тұр шығар. Келерік. Онда кел, шай іш, бәрі дайын. Жақсы ма? Ерлан, ол сенің әке шешең. Камиламен бірге тұрып жатқанды біле ма? Олар қарсы емес пе? Олар біледі. Олар қарсы емес. Мен не істесем де олар әрдайым қолдап жүреді. Камиланы да жақсы көреді. Қатты сыйлайды. Енді мен ол сұлу қызымды қалай сыйламайды? Өзі ақылды, өзі сымбатты, өзі тәрбиелі. Өзінің жеке баспанасы да бар. Анашым, қойшы енді. Доғар. Жарайды, өз білгендеріңді істеңдер. Мен тағы тәтеліңе баруым керек. Әжеңе айтарсын, мен келіп кетті деп. Ертең тағы осын хабарласамын. Жақсы айтамын. Менің анам кейде бетің бар, жүзің бар демей айта салады бірдеңені. Бұл жолы да солай болды. Ерланның алдында ыңғайсыз болды. Егер оның орнында басқа біреу болса, баяғыда қолын бір сермеп кетіп қалатын бет. Ал Ерлан болса ондай емес. Ол анама ешқашан сөз қайтармайды.
оның айтқан сөздеріне шыдап отырады. Жаным, сен ананың айтқан сөздерін көңілің алмас шырай ма? Ол кейде өзі кімге не айтып жатқанын білмей қалады. Шырай далан болма, бәрін түсінем ғой. Кезінде менің әкешем танысқанда да әжем осылай оларға күн көрсетпеген. Етмерең кеткен десе де болады, кішкентай кезімде. Сондықтан алаң болма. Бірақ сен тағы бірдеңе болды ма? Әлде анаңа ренжіп жүрсің бе? Сол жаңа сен келгенше анаңмен сөйлескенбіз. Сол баяғы үйленбей жатып неге бірге тұрасыңдар? Жұрт біліп қойса, масқара болады ғой деген ой мазалап жүр екен. Мен саған алғысты айтамын ғой. Еуропаға барайық. Онда бізге ешқандай туысқан, туған дегендер әңгіме айта алмайды. Ерлан, мен саған бірден айттым ғой. Мен шетелге барғым келмейді. Мен осы елден ешқайда кеткім келмейді. Мен осы жерде қаламын. Сол күні кешке қарай Ерлан әкесінен хат алды. Еуропалық фирманың бірінде жақсы қызмет табылған екен. Әкесі Ерланға тездетіп виза әзірле дегенді ескертіпті өз хатында. Ерлан тағы да ойланып қалды. Бірақ сол кеште Кәмиләға ештеңе айтқан жоқ. Таңертең сөйлескен дұрыс деп шешкен еді. Түрің бұзылып кетіпті ғой. Бір жерің ауыра ма? Жоқ жан, бәрі жақсы. Кеше әкемнен хат келген түнде. Маған бір әжептеуір фирмадан жұмыс тауып қойыпты. Европадан. Тезет виза жасап дейді. Я, мен осылай боларын білген едім. Біздікі бекер болды. Басынан ана, әркім өз жолымен кету керек еді. Бұл сенің армандаған жұмысың, бас тартпа. Сондықтан жасат визаңды. Тезет. Жаным, мен сенсіз қайда барам? Керек не маған ол Европаны? Сен болмасаң қасымда. Ал мен ешқайда бармаймын. Саған әу бастан айтқам. Мен елде қалам. Меніңше, мұнай үйге бірдеңе жетіспейтін сияқты. Үйді жөндеп жаңарсақ қалай. Сен жаңа Еуропаға кеткелі жатқан адам едің ғой. Енді бұл әжеканыңкі, бірақ өзгертуге мен қарсы емеспін. Енді әжекаңда қасы болмайтын шығар. Негізі оның бір оңай жолы бар. Сен маған үйленсең, үйді де жөндей аламыз. Балалы да болуға болады. О? Несі бар? Меніңше бұл тамаша ғой. Ертеңгісін дастархан басында Ерланды қолдап, оның шетелдегі жаңа қызметіне қуанған кейіп танытқанымен, Ерлан жұмысқа кеткенде Кәмилә көз жасына еріп берді. Екеуі бірге тұра бастағанда, Кәмилә іштей болса да, алда әлі той болады. Біз де отау құрамыз деп үміттеніп, тіпті сенетін. Ал енді ше, енді не болмақ? Осы кезде кенет телефон шылдыр ете қалды. Еуропа ол менің саған өмір ол емес. Қалай шоқ емес? Сен Еуропаға келіп, бізбен бірге тұрғың келеді ғой. Қасымызда болуды аңсайсың ғой. Саған енді жұмыста табылды. Әке, дұрыс түсінсең, ол кезге дейін менің өмірімде Кәмила болмаған. Кәмила мен үшін қазір ең қымбат жан. Қазір енді бәрін тастап кетсем, Кәмиладан бір жол айырылып қалам деп қорқам. Әкесімен сөйлесіп отырғанда Кәмиланың келіп қалғанын Ерлан байқаған жоқ. Кәмилә әңгіменің соңын ғана естіген еді. Яғни, екі аптадай уақыт бар, билет қолында дегенді ғана. Қалың қалай жан, бәрі дұрыс па? Сәлем. Кәмила бір әңгіме бар еді. Өзіңмен сөйлесейін деген дұрыстап. Құлағым сенде, айта бер. Кәмила, біздің танысып, кездесіп жүргенімізге осымен бір жылдай болды. Біреу мүмкін көптер бұл уақытты, біреу аздер. Меніңше біз осы уақыт ішінде бір-бірімізге ең қымбат, ең жақын адамдар болып қалдық. Сондықтан мен ешкімді алдағым келмейді. Бұл шешім маған оңай тиген жоқ. Өзің де білесің, мен бұрыннан Еуропада тұрғым келген. Менің жақын адамдарым, отбасым да сол жақта тұрып жатыр. Бірақ мен сенсіз ешқайда кеткім келмейді. Меніңше біз өзімізше отау құрып үйлену керекпіз. Қалай ойлайсың? Маған тұрмысқа шығасың ба? Әрине, жаным. Әрине. Сен білсең ғой, мен мұнда келуден қалай қорықтым. Сен
Европаға кетем деп айта ма деп ойладым. Камила, мен сенсіз қайда кетем? Мен сені сүйем ғой, жаным. Мен де жаным. Қазір жаным, біреу хабарласып жатқан. Кім? Анашым ғой. А. Сәлем, анашым, қалайсың? Не болды? Камила, сен қайдасың? Телефон неге алмайсың? Анашым, біз Ерлан екеуміз. Не болды? Даусың бір түрлі ғой. Қызым, әжең ауруханаға түсіп қалды. Кәмила мен Ерлан дереу ауруханаға асықты. Олар әжейді үйде жалғыз қалдыруға да қорқатын. Бірдеңе болып қалама деп. Өкінішке қарай ойламаған жерде қаралы хабарда жетті. Анашым, әже қалай, дәрігерлер не дейді? Әжеңнен айырылып қалдық, қызым. Не? Кәмила мен Ерланның кездесе бастағандарына бір жылдай болды. Ерланның ата-анасы Еуропада тұрып жатқан. Өзі де оқуды бітіріп, сонда кеткелі жүрген. Бірақ Кәмиламен танысқалы ойланып қалды. Өйткені Кәмила туған жерді тастап, ешқайда кетпеймін деп бірден кесіп айтты. Оқу бітіретін жылы екі жас Кәмиланың әжесіне көшіп келіп, сонда бірге тұрып жатты. Алайда олардың отау құрмай бірге тұрғандары Кәмиланың шешесіне мүлдем ұнаған жоқ. Болашақ күйеу қыздың үйінде тұрмау керек деп есептеген еді Кәмиланың шешесі. Уақыт өте Ерланға нақты таңдау жасауға тура келді. Не ол Еуропаға кету керек, не Кәмиламен бірге елде қалу тиіс. Ойлана келе Ерлан Кәмила екеуміз бірге болуымыз керекпіз деп шешкен еді. Ол Кәмиляға сөз айтып тұрмысқа шақырды. Мұны естіген Кәмила да қуана келісті. Дегенмен екі жастың бұл қуанышы ұзаққа созылған жоқ. Сол күні Кәмиланың әжесі дүние салды. Әже қаменді жоқ. Сенгім келмейді. Е, Алланың сұғы. Қайтеміз енді. Әжең өмір бақи қасымызда жүретіндей боп көрініп жүрді. Неге, амал не? Бәріміз бүгін бәріміз ертен жоқпыз. Бір-екі айдың ішінде әбден солып бітті ғой. Кеше ғана зыр жүгіріп жүрген сияқты еді. Ай, қайран әжем ау. Айтпақшы, Кәмила, мен мүлдем есімнен шығып кетіпті ғой. Әжем, мынаны саған тапсырып кеткен. Өзі де іште бірдемені сезді ау деймін. Ауырған кезде мені шақырып алып, үйімді, дүние мүлкімнің бәрін осы немере қызым Кәмилаға аманаттайын деп мұрағат тастап кетсе. Енді мына үй сенікі, қызым. Қайран әжем ау. Маған да осы туралы бір-екі рет айтқан сияқты еді, бірақ мен мән бермедім. Айтқандай, анашым, қазір мұны айтатын кез емес, бірақ Ерлан маған сөз салды. Үйренейік деді. Әрине, мен келістім. О, мынауың бір жақсы жаңалық қой. Есі кірейін деген екен ғой енді. Әлгі Еуропасы қайта қалады. Ерлан, мен үшін Еуропаға бармай елде қалам деп шешті. Оның үстінде қызметінде көтереміз деп жатыр. Дұрыс болды, қызым. Бұл қуанышты жағдай екен. Бірақ қазір жағдайды өзің көріп отырсың ғой. Әрине, анашым, қазір той жайлы әңгіме қозғамаймыз да. Мүмкін келесі жылы енді әжеміздің жылдығын өткізгеннен кейін енді көреміз. Рас айттым, қызым, мен қуаныштымын. Осылайша екі жас Кәмиланың әжесі мұра еткен пәтерде тұрып жатты. Ерлан Кәмиланы тұрмысқа шақырып, екі жас бір-біріне сөз берген соң, Кәмиланың туыстары да бұларға кейіс білдіріп, наразы болуды доғарған еді. Екі жастың арасындағы түсініспеушілік ендігі кезеңде тек тұрмыстық тұрғыдан ғана өрбіп жатты. Жаным, есімде мен осы үйді жөндетіп жаңартсақ деп едік қой. Меніңше қазір осының уақыты келген сияқты. Былай істейік, ең алдымен ескі құсқы жиһаздарды алып, олардың орнына жаңасын алсақ. Қалай ойлайсың? Мен де соны ойлап жүргем. Бірақ сен жұмыстан ылғи шаршап келесің, сабағың да бар. Содан мазаңды алмайын деп ойладым. Онда екеуміздің ойымыз бір жерден шығып жатыр. Ең алдымен осы асиден бастасақ.
кафель, жиһаз, қабырға барлығын қара немесе қошқыл қою түсте жасап. Немесе қазір лофт деген жаңа сәнсіз пайда болған. Қара, қабырғаға еш нәрсе істемейсің, семент не кірпіш кейін алады. Қой. Қайда бұл лофт? Аси, жер төле емес қой. Аси ол жарық, кейін, ыңғайлы болу керек. Ол ақшыл не ақ түсті болу керек, соған сәйкес. Жиһаздар да, терезенің пердесі де, ыдыс аяқ та сондай болу керек. Яғни, Аси емес аурухананың палатасы дейсің ғой. Сонда не, Асиді қап-қараңғы қып қоймақсың ба? Жоқ, Аси деген ол әйел адамның орны. Мен бұл жақта тамақ жасайым, ыдыс жуам. Сондықтан таңдайтынды өзім. Ал мен болсам бұл жерде тамақ жеймін, жұмыс істеймін. Сол уақыт па? Айтқандай, бұл үйдің иесі менің. Ұмытпасаң егер. Сондықтан таңдайтын да мен. Ертемен ешбе осы сіз аузынан шығатын білмедім. Анаңды айтып қоймаушы еді. Рахмет, өз білген істе онда. Ерлан, кешірші енді. Сен ренжітін келген жоқ, айтайын деген ол емес еді. Жарайды, мен қазір онда дүкенге барып келейін. Жөндеу жұмыстарын кейінге қалдырамыз. Бұл жолы мен артық кеттім, байқамай қалдым. Ерланды ренжіткім келген жоқ. Анығында маған бәрібір, кім-кімнің үйінде тұрып жатыр. Бастысы біз біргеміз, екеуіміз. Содан кейін мен өзіме қатты ұрсып, іштей қиналып отырдым. Сол кезде анам телефон соқты. Алло, анашым. Сәлем, қалдарың қалай? Не жаңалық? Сәлем, қызым. Қалайсыңдар? Не, бірдеңе болды ма? Дауысың бір түрлі болып тұр ғой. Ренжіп тұрсың ба? Жоқ, бәрі жақсы. Дауысыңнан танып тұрмын. Ренжіп тұрсың. Тағы не болды? Әлде Ерланың бірдеңе деді ма? Жоқ, жай келіспей қалдық. Не нәрсеге? Айтшы маған. Ренжігенің басылады сонда. Жай, әншейін ғой. Ерлан екеуміз үйде жөндеу жұмыстарын жүргізейін дегенбіз. Сосын ас үйден бастайын деп, ол қара қошқыл түс болған қалай. Ал мен болсам, ақшыл болса деймін. Ас үйге қара қошқыл жайсыз болады ғой сосын. Сол, мен де соны айтып, келіспей қалдық. Ал ол неге сонша өз пікірін тықпылап жатыр? Ол сенің үйім, оның не қатысы бар? Анаммен сөйлесе қалсам, барлық әңгіме дайын төсек, дайын ас дегенге келіп тіреледі. Қашанғы жалғаспақ бұл әңгіме? Мен енді анама ештеңе де айтқым келмейді. Басқаша ақылдасып, мұң шертетін құрбыңыздарда қалған жоқ. Барлығының шаруасы өз бастан асады. Ал анам болса, біздің пәтер деген әлі қояр емес. Қызын тағы да әңгімеге тартпақ болған Айгүл ертеңіне Кәмиләнің үйіне келеді. Әжейден қалған бір қатар затты да алып кетуді ойлаған. Сөйтсе, жастар үйде жоқ екен. Айгүл есікті өз кілтімен ашып, Кәмиләні күтіп отырған. Бірақ сол күні үйге алдымен Ерлан келмесі бар ма? Ой, Айгүл апа, қорқып кеттің ғой. Мен не сонша қорқыныштымын ба? Жоқ, оныңыз не? Мен үйде тыныш болған соң ешкім жоқ шығар деп ойлаған. Кәмила сабаққа кеткен. Ерлан, алдағы жоспарың қандай? Сол туралы айтшы маған. Жоспар дегенде, мына үйді жаңартамыз деп отырып, биыл оқу бітіреміз, білесіз өзіңізде, келесі жылы үйленеміз деп отырмыз. Бұйыртса, одан кейін балаларымыз да болар. Соның бәрі осы үйде біздің шаңырақта ма? Көрерміз енді, семай жатсақ, кеңейтерміз. Оны жайсырадыңыз ба? Шынымды айтсам, тым еркінсіп кеткен сияқтысың осы үйде. Оның үстіне әр нәрсеге шүйлігіп, қызымды ренжітіп, оның маған ұнамайды, қарағым. Біз тұрып жатқан пәтер Кәмиланың анасы мен туыстарына осы мәселе маза беретін емес. Бұл Кәмиланың пәтері, бірақ мен де мұнда тегіннен тегін тұрып жатқан жоқпын ғой. Үйдің шығыны мен басқа да қажеттіліктерді өзім мойныма алғам. Керек десе, Кәмила екеумізді өзіме асырай аламын. Кәмилаға да өз айлығыңды өзіңе жұмса деп айтып қойғам. Бірақ осы пәтер туралы әңгіме бастаса, бүкіл затын жинап кетіп қалғым келіп тұрады. Әрине, Ерланның ешқандай шұғыл шаруасы болған жоқ. Бірақ ол Айгүлмен арадағы әңгіме әрі қарай жалғасса, байқамай артық сөйлеп қоятынын жақсы түсінді.
Мұны естісе Кәмиләға да оңай соқпас. Тағы да қынжылып қалады ғой. Ерлан далаға шығып кетті. Кәмилә келгенше есіктің алдында жүре тұрмақ. О, бұл кім екен? Қайсылу? Кәмилә есімді битан сару емес пе? Қалай танып қойдың? Мен сенің қолыңды мұның ішінен болса да жазбай танимын. Жақсы. Жақсы екен анда. Айтқандай ақ мұнда не істеп отырсың? Үйі жоқ адамдай. Әншейін таза жұртуға шыққан. Әр анаңның мазасын алмайын деп. Анам келді ма тағы да? Тағы да бірдеңе деп сені мазаңды алған шығар. Сол баяғы әңгімесі ғой. Тағы да біздің пәтер деген әңгіме ғой. Анам да бір қоймайды екен. Ол сенің де үйің. Жүр үйге. Анаммен сөйлесу керек. Бір жағына шығатындай. Әйтпесе бұл әңгіме ешқашан аяқталмайды. Қызым ау, не болды сонша? Түрің бұзып кетіпті ғой. Не болды дейсің бе? Анашым, саған не болды? Пәтер, пәтер деп бізге күн көрсетпейсің ғой тіпті. Біле білсең, Ерланды осы үйге шақырғанды өзіме. Ол қанша бастарса да қояр қоймаса, мен оны көндіріп алған. Өйткені мен өзін айырып қалам ба деп қорықтым. Ол менің бар жағдайымды жасап отыр. Осы үйдің де жағдайын жасап отырған ол жалғыз өзі. Егер сен үшін қыздың үйі, жігіттің үйі деген маңызды болса, біз жүгімізді аламыз да бөлек пәтерге көшеміз. Осы үйді сен аға болды. Қой қызым, сонша не болды ашуланып? Біз ештеңке деп жатқан жоқпыз ғой. Тұрсаңдар тұра беріңдер. Өз үйім. Ерланға да ештеме демейміз. Біз әлі Ерланға үйрене салмай жатырмыз. Бізге де уақыт керек. Қой, мен кетейін. Ертең хабарласармыз. Сол кештегі жағымсыз әңгімеден кейін Айгүл Кәмилә мен Ерланның мазасын алған жоқ. Олардың шаруасына да араласуды қойды. Ерланға деген көзқарасы да біртіндеп жіби бастағандай көрінді. Кәмилә мен Ерлан да бір-біріне үйренісіп, түсінісе бастайды. Бұрынғыдай келіспеушілік, өзара реніш дегендер бір жолата тыйылған болатын. Екі жас білгендерінше бақытты күй кешіп жатты. Дәрі тамақ несін сезіп келем? Я, кел, астайын. Қолым жуда, дастархан қатыр. Жаным, сен мен тым еркелетіп жүрдің ғой. Бір күнде мұнша дәнді тағам, біраз уақыттан кейін мен кейіме сыймай қалатын сияқты. Ештеңе етпейді. Сен маған қымбатсың. Тіпті бірнеше салмақ қосып алсаң да. Айтпақшы дай, мен бүгін бір дүкенге барып келдім. Ол жерде үйді жөндеуге керек жарақтың барлығы бар екен. Қарашы, мен суретін түсіріп алдым. Бұл жерде ақ қара түсті түс қағаздар да бар, жиһаз да бар, ыдыс аяқ та бар. Тіпті терезенің пердесі де бар. Сондықтан саған да, маған да ұнауы тиіс. Қалай қарайсың? Керемет. Супер. Айттым ғой мен. Мәдинедегі ең сұлу және ақылды қызды алдым деп. Келесі күні Ерланды оқуға шығарып салып, Кәмилә ас үйге қажет жаңа дүние алуға дүкенге жиналып жатқан. Ойы, үйдің ішінде тездетіп жөндеу жүргізіп бөлмелерді жаңартып болатын. Алайда Кәмилә үйден шығарда анасы телефон соқты. Анашым, мен қазір шығып бара жатыр едім. Кейін хабарласып қалай? Қызым, қалдарың қалай? Шұғыл шаруа бар, кейінге қалдыруға болмайды. Не болды, анашым? Тағы бір жайсыз жаңалық, қызым. Әжемнің артынан менің ауылдағы немере апайым қайтыс болды. Иманды болсын енді. Иә, солай болып қалды. Енді сол үйдегі әжей жалғыз отыр ауылда. Сенің есіңде жоқта шығар. Әжемнің сіңлісі, оның бізден басқа жақыны да жоқ. Әжейді Алматыға әкелу керекпіз. Әкем екеуіңмен бірге тұра ма? Мәселе сонда. Зәуре апай әкеңді жақтырмайды. Олардың бір үйде тұруы мүмкін емес. Сондықтан уақытша сендермен тұрмаса. Әжеканың бөлмесі бос па қазір? Бірек ай тұрып көрсін, әрі қарай көре жатармыз. Кәмилә мен Ержан ерлі-зайыпты адамдарда бірге тұрып жатқанымен ресми түрлі некеге отырған жоқ.
Кәмиләнің әжесі қайтыс болып, екі жас тойларын келесі жылға қалдырғантын. Әжей өз пәтерін немересіне аманаттап, мұра етіпті. Екі жас сол пәтерде тұрып жатты. Бірақ Кәмиләнің анасы мен жақындары Ерланның сол пәтерге көшіп келгенде әу бастан қарсы болған. Олардың пікірінше, бұл қазақтың дәстүріне қайшы келеді. Осы тұрғыда екі жас біраз жайсыз әңгімеге де куә болған. Әйтсе де, уақыт өте, бәрі де біртіндеп өз орнына келе бастайды. Кәмиля мен Ерлан енді өз пәтерін жөндеп, жаңартуды ойлап жүрген. Күндердің күнінде Кәмиләнің анасы жастарының қасына ауылдағы немере әкесін көшіріп әкелді. Балалар бірінші уақыт, 1-2 жыл өздерімен өздері болған дұрыс. Егер балаларыңыз бақытты болсын, егер балаларыңыз бірге тұрсын деген жағдайды ойлап отсаңыздар, жаңағы ешкімді бірге тұрғызбау керек. Бір 5 жыл дегенде адаптационный период болады. 5 жыл дегенде жастар өздерімен өздері тұру керек. Кішкентай балалары болады, олар үйренгенше, ол бала кішкене өскенше деген сияқты. Ал енді үшінші адам дейміз ғой, сырттан келген адам деген өздеріңіз ойлаңызшы, әр адамның өзінің бір қылықтары болады, өздерінің бір әдеттері болады деген сияқты. Сырттан келген үшінші адамның өзі екі адамның ортасына от салуы мүмкін. Сол үшін жаңа ренжісіп, сол үшін жаңағы екі адам ажырасып та кетуі мүмкін. Анаммен сөйлесіп болған соң қатты зам келді. Дүкенге де бармадым. Жөндеу жұмыстары кейінге қалатынын түсіндім. Әрине, үй болған соң қонақтар келеді. Мен оны түсінемін, мен оған қарсы емеспін. Бірақ Сәуір апайды мен мүлде танымаймын да ғой. Әрі ол кісі бізбен қанша уақыт бірге тұрмақ? Далаға қалай шыққанымды өзім де білмей қалдым. Сосын Ерланды жұмыстан күтіп алып асықтым. Ол әрине бірдеңе болғанын менің түрімнен көріп сезіп қойды. Жаным, не болды? Ауырып тұрсың ба? Түрің қашып тұр. Одан да ауырғанын дұрсет, біз таяу арада ас үйді жөндеп, жаңа жиһаз алмайтын болдық. Жайсыздау хабарлар бар. Камила, не болды? Дұрыстап айтшы. Жаңа анам хабарласты. Бізде ауылда жақын тәтеміз қайтыс болыпты. Анамның немере апай ғой. Содан сол әжей жалғыз қалып, ол кісі бізбен бірге тұру керек дейді анам. Ол кісі әкемді жақтырмайды екен, анамдармен тұрғысы келмейді. Жарайды, келсе келсін әжей. Қалай дегенмен қазақпыз ғой. Алдағы уақытта баламыз болып жатса, әжей бізге көмектесер. Өзің ойлашы. Екі күннен кейін Кәмилә мен Ерланның қасына Зәуір апай да көшіп келді. Әжей шырақ екен, әңгімені көп айтады. Жастар да, әжей де бір-бірімен бірден тіл тауып кеткендей болды. Айналайындар, қаланың қым-қуыт тіршілігі. Қалай тұрып жатсыңдар мына қалада? Қиын шығар, ә? Жоқ, жай қиын емес. Біз оқимыз, жұмыс істейміз. Бәрі жақсы бізде. Дұрыс, қатарларыңнан қалмаңдар. Кейбір жастар қарап таң қаласың. Жастар бұзылып бара жатқан сияқты ма? Қалай? Мен сендерге қарап көздеріңнен танып отырмын. Ақылдарың бар. Әйтпесе кейбір жастар үйленбей жатып бірге тұрады. Бала туып жатады. Әптен ұяттан жұрдай. Әжей, сіздің заттарыңыз жоқ па? Мүмкін бір нәрсе керек шығар. Жоқ, маған іштеңе керек жоқ, жандарым. Заттарымды ертең ауылдан алып келеді. Айтпақшы, мұнда бір азын-аулақ ақша. Әгі ауылдағы үйді сатқаннан. Қала үшін әрине аз, ала қойындар. Жоқ, әже, керек емес. Алыңдар деймін, алыңдар. Өзіме керегімді алып қалдым, артық қажетіне сендер де болсын. Сол жандарым, мен кішкене барып кесейіп жата тұрайын. Әжей ширақтау екен, е? Қуатты. Бірақ біз әзірше өзім жайлы ашық айтпай қойық. Естің ұлан, елемей жатады оның мынау дегенде. Айтпа, біздің жайымызды білмейтін сияқты. Әжеймен жақын танысып біліскеннен кейін мен бекер уайымдадым ба деп ойладым. Әжей бізге ұнады, артық сөзде жоқ. Біз сұрамасақ тақша алып келіпті. Мен өзімді алдын ала қайрап қойған сияқтымын. Меніңше Ерланға да ұнады. Зәуір апай күні бойы үйде жалғыз еді. Қол қусырып отырмайын деп, әжей ыдыс аяқты жуып, еденді сүртіп, өз заттарын жинастырып, шама шарқанша бар шаруаны істеген болды.
Әже, теледегардың даусын басасыз ба? Әу, Камила, келіп қолдың ма? Келдім, келдім. Ә. Даусын тұңғатты қосып қойып істейм, ақындатасыз ба? Ә, жарайды. Әже? Әже? Әу, Камила. Сіз не, еген сүрткеніз бе? Е, еттіп сүрдіп қойдым, кішкен шаң басып кеткен екен. Е, оқуым ба? Жұмысын че? Бәрі дұрыс ба? Оқу бәрі жақсы, рахмет. Әже, ренжімесеңіз. Үйдің шаруасын мен өзім тындырайын, жарай ма? Сіз араласпаңыз, демалыңыз, тынығыңыз, жарай ма? Жарайды, өзім біл, мен саған кішкен еттіп көмектесейін дегенім ғой. Мен сізді істеп жүрген жұмысым ғой, жарайды. Әрине, әжей маған көмектескісі келді. Бірақ ол кісінің артынан барлық шаруаны қайта реттеуге тура келеді. Еден де айғыз-айғыз, ыдыстың да майы кетпеген. Ас үйде де нанның қиқымы шашылып қалыпты. Үлкен кісіні босқа өрелеп қайтеміз дедім де, содан үй шаруасын өзім реттейін дедім. Ол кісі маған ренжіп қалады деп ойлаған жоқ. Арада бірнеше күн өтті. Кәмила оқудан шығып, кішкене серуендеп жүргісі келген. Сол кезде төменгі қабаттағы көршісі хабарласып, төбеден су алып жатыр дегенді жеткізді. Кәмила дереу үйге жүгірді. Жаным, сәлем. Сәлем. Қалайсың? Төмендегі көршіні көрдің жаңа? Төбеден су кетті дей ма? Не болды? Иә, әже ұйықтап қалыпты. Суды өшірмей. Содан су әбден өтіп, мен үлгермей қалдым. Сөйтіп төмендегі көршілерге су өтіп кетіпті. Біз енді олардың шығынын өтеу керекпіз. Таяуда ғана жөндеу жұмыстарын жүргіздік дейді. Қиын жағдай әрине. Ал әже өзіне дейді. Не десін? Бізде ауылда басқаша ет, көндік алмай жүрмін. Басым ауырып тұр дейді. Ерлан, негізі мен қорқамын. Ол кісі жалғыз қалып қойып тағы су бетіп, газды қосып қойса ше. Жарайды, жаман ойламайық бірден. Бүгін олар әліқ бар жақсы болады, талын да бермеш. Одан да біз кейін үйленген соң ақша жинап, мына пәтерді екке бөліп дегендей. Дұрыс айтасыз. Ерлан мен Кәмиләнің бұл әңгімесін есіктің сыртында тұрған Зәуір апай естіп қойды. Сонда не? Сендер әлі үйленбегенсіңдер ме? Әже, сіз не? Тың-тыңдап жүрсіз бе? Ұят қой мынауыңыз. Маған ұят па? Маған емес қарақтарым. Мына сендерге ұят болу керек. Той жасамай жатып бірге тұрып жатсыңдар. Ұят қайда, масқара? Ертең ағайындардың бетіне қалай қарайсыңдар? Әже, біз сізді қатты сыйлаймыз. Бірақ сіз біздің өмірімізге араласпай қойыңыз. Біз өзіміз білеміз, қашан үйленеміз, қашан той жасаймыз. Алла, алла, алла. Масқара емес пе қарақтарым ол? Мен түсінбеймін. Біздің заманымызда бұндай атымен де болған жоқ. Масқара сұмдық нәрсе ғой. Әже, бізге тағы да ренжіп қалған сияқты ғой. Ренжісе ренжі берсін. Күні кеше біз бұл жерді танымайтын дедіміз. Ал бүгін келіп бізге ұрсып, жөнге салмақ. Онымен қоймай сырттан сөз тыңдайтын болды. Кешкі астан кейін Ерлан жұмыстарын жеделдетіп орындап, Кәмиле екеуі ертелік жатып қалады. Осы кезде жастардың бөлмесіне ойламаған жерден ойбайлап Зәуір апай кіріп келеді. Ойбу? Ей, ойбай, масқара, мынау не сұмдық? Мынау не сұмдық? Тойларың болмай жатып, бір төсекке жатып алғандарың. Ха? Тұрыңдар, балтайсқанки. Бөліп жатасыңдар екеуі. Көрпені орнына тастаңыз. Әй, Кәмиле, саған не болған, ей қарағым? Апай, не көрген қыз емессің ба? Мынау не масқара? Әже, есікті жауып кетіңіз деймін. Бетіне қалай қарайсыңдар, ей? Бөлмеңізге барыңыз. Астағфиралла. Тез! Алла Құдай сақтай гөр алла. Әйтпесе маған ренжімеңіз. Масқара, масқара. Әрине, мен тұрмыстық мәселе деген түсінем. Әр отбасында тұрмыстық тұрғыда мәселелер болып тұрады. Біреу анау дейді, біреу мынау дейді. Әсіресе жас отбасында. Ал егер үлкендер жағы екі жастың арасына түсіп, әркім өз білгенін тартса, бұл енді қай жағынан қарасаңыз да артық. Әйтпесе ақыл-есі дұрыс адам түннің бір уағында келіп осындай қызық көрсете ме? Ерлан ғана емес, түнгі оқиғадан кейін Кәмиләнің де әбден мазасы кетті. Таңертең үйден шыққан бойда ол бірден анасына хабарласты. Үйде отырып телефон соғуға бата алмады. Әжей тағы да тыңдап тұра ма деп қауіптенген болатын. Болды анашым, жетеді. Мен аяп біттім. Қолынан келгенше шыдап бақтым. Бірақ ол кісі сөз түсінетін адам емес. Меніңше ол кісіге қарттар үйі дұрыс болады. Мен барлығын сұрап білдім. Барлығы жақсы.
қаласа тамағы да дайын, күтімі де бар, өзінің қатарындағы адамдармен де араласа алады. Енді тоқ, су, газ қалып қойды деп алаңдамайды. Камила, не деп тұрсың? Мұндай сөзіңді екінші қайтып естімейтін болайын. Болды, әңгіме бітті. Сол күні Ерлан мен Кәмилә үйге қайтуға асыққан жоқ. Кафеге кіріп, тамақтанып, артынша далада біраз серуендеп жүргісі келді. Қараңғы түскенше екеуді үйге қайтқысы келмейтінін жақсы түсінді. Екеуміз бірге тұрғалы осылай қыдыруды қойдық. Қойқадың ба? Айтпа, үйден қашамыз деп кәдімгідей бой сергітіп қалған сияқтыңыз. А, айтқандай-ақ, мен бүгін анама хабарластым. Бар жағдайды түсіндірдім. Сөйреп байды қарттар үйіне орналастыруды ұсындым. Анаң ұрысқан шығар? Иә, әрине. Қатты ренжіді. Бірақ олар қызық. Әкемдер мен бірге тұрғысы келмейді, бізге таңып қойған. Негізінде тәтем барда ол кісілер бізбен онша араласпайтын. Жарайды енді, тағы бірер ай шыдай тұрайық. Көреміз енді ары қарай. Көреміз. Үйге келгенде Кәмилә мен Ерлан есік ашық тұрғанын байқайды. Үйге кіре бере екеуі де есеңгіреп қалт тұрып қалды. Үйдің іші астан кестен еді. Зәуле апай көрінбейді. Үйге ұры түскен анық. Барлық зат шашылып, төңкеріліп жатыр. Бағалы бұйымдар, қымбат техника көзге көрінбейді. Камила, долып тұрлап кетті. Ақша да жоқ. Алтын бұйымдарды. Зәуле апай, ол кісі қайда? Аман өзі? Ой, жастар келіп қалдыңдар ма? Сіз қайда болдыңыз? Есік алдында серуендеп жүріп қалдым. Бүгін ауа райы керемет, тамаша екен. Шығарда есік жаппадыңыз ба не? Иә, есік жабамай қойдым. Соны бұлай итеріп жаба салдым, қатты итеріп жаптым. Біз ауылда сөйтеміз, қатты итеріп жауып қоямыз. Дұрыс бопты, дұрыс істепсіз. Не болды? Сіз жай ғана есікті итеріп кетіп далаға кеткенде бізді ұрылар тонап кеткен. Қояр. Алтын бұйымдар да жоқ, ақша да жоқ. Ой, бей бақпасым ол, қайдан білейін. Бар болған жартақ сағатқа шықтым қойқа. Ой, Алла, не жазым жаратқан. Сол жолы мен әрі қарай соза беруге болмайды. Бір шешімге келу керек деп түйдім. Білмеймін, әжейдің жасы келген соң ба, бір ақ көңіл, бейғам көңіліме, аңқаулығыма. Бірақ ол кісіні мұндай үлкен қалада жалғыз өзін үйде қалдыруға болмайды. Ол кісіге тиісті күтім керек. Анама барынша түсіндіруге тырыстым. Егер ол кісі газды ашық қалдырып кетсе ше? Әлде бөтен біреулер келсе есікті аша салса ше? Өзі де жасын болады ғой. Әлде қаланың алаяқтарына ұсталып қалса? Осы Алматы қаласының қарияларына барлық жағдайлар жасалынған. Әрине өз еріктерімен келгендіктен өздерінің әркімнің өзінің таңдауы бар, пәтер таңдап алады, сонымен қатар тұрғылықты мекен жайын ауыстырады. Апаларымызға көбіне ұнайтыны өзіміздің жаңағы парикмахерскеміз бар, прачечнаямыз бар, үйлерінен кірлерін алып кетіп жуып, өтіктеп үйлеріне кіргізетін. Медициналық пунктіміз бар сол жерде, яғни дәрі-дәрмектерін салады. Укол системаларын, үкімет, яғни жаңа коммуналдық төлемдерді, телефонның абонементтік төлемдерін, әлеуметтік тұрғын үйде егде адамдарға өте ыңғайлы, қолайлы, қарияларға барлық мүмкіндіктер бар, жағдай жасалуы. Бір қызығы, Зәуле апай қарттар үйіне көшу туралы ұсынысты түсіне қабылдады. Шынын айтқанда, өзі аса тани қоймайтын екі жастың өзіне түсініксіз тілшілік өмірі Зәуле апайға оңай қойған жоқ. Әрі екеуімен әр нәрсеге кикілжіп, келісе беруден де шаршаған еді. Ал қарттар үйінде әжей өз қатарымен танысып, тіпті жаңа құрбыларда пайда болды. Серілік мінез танытудан кетер емес, аталар да бар екен онда. Кәмилә мен Ерлан қолдары босағанда Зәуре апайға қонаққа барып тұрды әдет қылды. Екі жас өздері жоспар еткендей үйдің үшін жөндеп, жаңартып, енді тойдың қамына кіріскен еді. Олар өздерін
бақытты сезінді.